Кен орнын игерушілер төтенше жағдай кезінде көмек келгенше бас сауғалайтын модульді кешендер енді өз елімізде жасалады. Солтүстік Каспий жобасының операторы Nord Caspian Operating Company тапсырысымен әзірленген 3 жылжымалы модуль бүгін салтанатты түрде қолданысқа берілді. Қашаған теңіз кен орнына жіберілетін кешендерді Қазақстан Каспиан Офшор Индастрис ұжымы құрастырған. Толығырақ өңірдегі тілшімізден білейік. Жылжымалы кешендер түпқараған ауданда KCY компаниясының өндірістік алаңында құрастырылды. Екі бөлімнен тұратын бір модульдің салмағы 281 тонна. Кіреберісте герметикалық камерасы бар бөлігіне 100 адам сияды. Басқару жүйесі орнатылған екіншісі төтенше жағдай кезінде таза ауаның берілуін қамтамасыз етеді. Үш модуль 18 айда құрастырылды. Бұл жобаға біліктілігі халықаралық талаптарға сай қазақстандық мамандар жұмылдырылды. Жалпы ұжымның 95% осы елдің азаматтары. Компания теңізде және құрлықта өндірістік нысан салу бойынша қызмет көрсетеді. Енді солтүстік Каспий жобасына осындай жұмыстарды орындап отырамыз. Отандық CTKZ сертификаты берілген модульді кешендерді Nord Caspian Operating Company өкілдері қабылдап алды. Қашаған теңіз кен орнын игеріп жатқан компания мамандар қауіпсіздігі мен қоршаған ортаны қорғау шараларын басты назарда ұстап отыр. Қазақстанда қашаған теңіз кен орнын игеру бағытында теңдессіз әрі күрделі жобаның жүзеге асып жатқаны мәлім. Бұл бағытта әлемдік талаптарға сай жоғары сапалы тауарлар мен қызмет түрлері қажет. KCOI компаниясының қызметі біз қойған талаптарға сәйкес келеді. Пандемия жағдайында шектеулерге қарамастан жұмыстар өз мерзімінде аяқталды. NCOC солтүстік Каспий бойынша консорциум құрамындағы 7 серіктес компания атынан мұнай операцияларын жүзеге асырушы оператор қызметін атқарып келеді. Баутиндегі теңіз операцияларын қолдау базасы жылжымалы модульдер құрастырылған өндірістік алаңға жақын орналасқан. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, қорытынды жаңалықтар, Маңғыстау облысынан.